Қасым Жомарт Тоқаев саммитке келген Қатар мемлекетінің әмірімен де кездесті. Қазақстанның халықаралық бастамаларын қолдаған үшін Шейх Тамим бен Хамад әл-Таниге алғыс айтты. Әңгімелесу барысында тараптар сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық, көлік-логистикалық, сондай-ақ ауыл шаруашылығы, энергетика, білім беру, денсаулық сақтау және телекоммуникация салаларындағы екі жақты байланыстарда нығайту перспективаларын талқылады. Өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелерге ерекше назар аударды.